Жақын күндері Астанадан шығатын жолдар жабылмайды. Бұл туралы Қазавтожол акционерлік қоғамының департамент директоры Төлеген Абдулин хабарлады. Соңғы күндері ауарайының қолайсыздығынан атап айтқанда көктайғақтың кесірінен Астанадан барлық бағытта қаларалық қатынас уақытша тоқтатылған болатын. Қазіргі уақытта республика көлемінде барлық жерде жолдар ашық. Синоптик мамандардың болжауынша тек апта соңында бас шаһарда жауын-шашын болуы ықтимал. Жалпы күн райы бір қалыпты болып, күндіз 0-2 градус, түнде 10 градусқа дейін төмендейді деп болжанып отыр. Өткен тәулікте қарғалас жаңбыр жауғандықтан кешкі 9-дан таңғы 7-ге дейін Ақмола облысы бойынша барлық көлік құралдарында жолға шығуға уақытша тыйым салынған болатын. Алайда біз Қазгидромет, төтенше жағдай қызмет және полициямен тығыз байланыста болғандықтан алдағы аптада дәл осындай жағдай қайталанбайды деп айта аламыз.